Ақпарат арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғарам, қайырлы таң. Елімізде қысқа қар намынды. Қазгидромет алты өңірде дауылды ескерту жариялады. Ақмола, Қарағанды мен Павлодар облысында 43 градусқа дейін аяз қысуы мүмкін. Қаңтар мен ақпанда қар жауып, боран соқса коммуналдық қызмет абдырап қалмай ма? Қорған Төреғожа сөз алады. Арғаның қысық атты қары қалың. Елорданы сол қардан тазалайтын 55 компания бар. Ал қаланың 40% аумағына, оның ішінде негізгі деген көшелеріне Астана тазалық жауапты. Ал бұл мекеменің қарамағында бүгінде 500 техника бар. Коммуналдық ұйым осы 500-дей техниканың 150-ін 90-ның соңында сатып алған. Себебі былтыр бас қалада қар дегеннің тау-тау болғанын көрдік. Сол жағдай қайталанба үшін жасалған қамдық қой. Бірақ мұналардың жаңалары алынған мен қар шамадан тыс жауса көшелердің сиыр жалағандай болуы екі талай. Если будут ежедневные, каждый день... Егер қатарынан үш тәулік қар жауатын болса, ол кездеріне қарды тазалап үлгер алмауымыз мүмкін. Ал жалпы қар түскеннен соң 2 сағаттың ішінде техника жұмысшыларымыз көшеге шығады. Елорданы қардан тазалайтын ұзын саны 700 шақты техника мен 1500-дай адам бар. Бірақ қажет болса қатары көбейтілуі мүмкін. Сол жұмысшылардың бірі Гүлжамал Тәмел. Қолына күрек ап, сізбен біздің жолымызды ашып жүр. Біздің жұмыс, үш сменемен жұмыс істейді. Жартысы түнде кешкі 8-ден бастап таңның 6-сына дейін істейді. Жартымыз таңның 6-сынан кеп 3-ке дейін істейміз. Одан кейін бір смена 8-де кеп 5-ке дейін істейді кештің. Сол енді шамамыз келмейді ғой, әйтпесе шамамыз келгенше тазалап жатырмыз. Қар көп жауса шамамыз келмейді деп жатыр ғой. Ал ақпан наурызда сол ағылпа шынмен көп түсе ме? Мамандар қардың мөлшері былтырғыдай болуы мүмкін деп болжады. Аяз да күшейе түспек. Қаңтар айында бірінші және үшінші толқын 10 күндіктерінде бірнеше суық күндер күтіледі. Сонымен қатар еліміздің солтүстік, орталық және шығыс аймақтарында ауа температурасы 20-25 және кешлерінде 39-43 градус аязға дейін төмендейді. Ал күндіз 20-27 градус аязды көрсетеді. Техника жұмысшыны айттық, ал қар төгілетін полигондар қаншалықты дайын. Елордада негізгі 4 полигон бар, 4-үне де бейне бақылау камерасы орнатылған. Егер бұл орындар былтырғыдай толып кетсе, биыл қар төгетін қосымша жер қарастырылған. Қорған Төреғожа, Ербол Дайыров, Наурыз Базаров, Ернар Нысанбай, Хабар 24. Алматы облысындағы Жандосов ауылының халқы таза судың берілуін тағатсыздана күтіп жүр. Өйткені елді мекенде ауыз су жүйесі ескіріп, сүзгісі сыр бере бастаған. Аймақтағы өзекті мәселелерге өңірдегі меншікті тілшіміз үңіліп көрді. Үйдің суы ол тымық емес қой. Тымық емес. Масу тымық. Сол үшін келеміз. Жандосов ауылының тұрғындары жер астынан шығатын суды күні бүгінге дейін тұтынып келеді. Өйткені елді мекендегі орталықтандырылған ауыз су жүйесі әбден ескірген, сондықтан қысты күні қатып та қалады екен. Мұздың астына су өтсе, онда жақсылық болады. Өтпегенше шуға болады. Скважина емес қой бұл. Арықтан келеді, трубалар ескі болып кетті, 40 жылдан асып кетті. Ауылдағы ауыз су жүйесін жөндеуді жергілікті билік өкілдері өткен жылы қолға алған. Соған сәйкес елді мекенге 26 шақырым құбыр төселді. Қазір су жиналатын орын мен мұнарасы тұрғызылып жатыр. Тұрар ауылында да осындай жұмыстар жүргізілді. 2021 жылға жоспарда жаңа тұрмыс ауылына ауыз су ұңғымасы мен резервуарларды орнату жоспарланып отыр. Сонымен қатар су шаруашылық комитетінің тапсырысымен Каскелен қаласының су құбырын салу бойынша жобалау сметалық құжаттамасына түзету жұмыстары жүргізілуде. Түзету жұмыстары жүргізілгеннен кейін құрылыс монтаж жұмыстары жүргізіліп, 24 елді мекен таза ауыз сумен қамтылады деп жоспарлануда. 100% ауыз сумен қамтуға біз 2023 жылға дейін жоспарлап отырмыз. Аудандағы 47 елді мекеннің 6-ауында ғана канализация жүйесі бар. Оның өзінде 70%-ның тозығы жеткен. Осыған байланысты 40 ауылды да қалдық су құбыры ауыстырылып, Қайнар ауылында сүзгіден өтетін арнайы станция салынып жатыр.
Бүкіл қайнардан кеген канализациялық масса осы жерге келіп құйылады. Ең бірінші емкізге келіп құйылғаннан кейін сол жерде бірінші этап бойынша тазалану өтеді. Одан екінші емкізге құйылып, екінші этаптан өтеді. Негізі үш этап бойынша тазаланғаннан кейін аяғында таза су болып шығады. Таза су ол әрі қарай суаруға қолданыла береді. Келген канализациялық масса таза су болып шығады. Жердің ең ерекшелігі осы. Биыл шамалған станциясына құбыр тартылып, кәріз сулары сүзгіден өткізіле бастайды. Ал алдағы екі жылда төрт ауылдың қалдық сулары тазартылып, қоршаған ортаны ластамайтын болады. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан. Қызылордалық оқушы Зарина Айсаутова өндірістік суды тазартудың тың әдісін ойлап тапты. Ол әдетте бұл мақсатқа кететін уақытты төрт есеге дейін қысқартты. Қазір кең таралған сүзу әдісі су қоймаларының тазалығын сақтаудағы санитарлық талаптарға сай келе бермейді. Жаңа әдіс арқылы су сапасын жақсартуға болатынын көрсеттік, дейді жоба авторы. Зарина бұл жұмыспен екі жылдан бері айналысып келеді. Жетекшісі химия пәнінің мұғалімі Марат Сыздықпаевпен бірге мектептің зертханасында өнімдердің химиялық қасиетіне талдау жасаған. Өңірдегі үлкен зертханалардың бірінде сараптама жүргізіп, оң нәтижеге қол жеткізген. Оқушы мен мұғалімнің бұл еңбегі бүгінде пайдалы модель ретінде танылып, ұлттық зияткерлік меншік институты тарапынан патентке ие болған. Бұрынғы тәжірибелерде де осындай құрам бөліктемен жасайды, бірақ ол жерде қажетті уақыт көп жұмсалады, бір сағат, және энергиялық шығында көп болады деп айталамын. Ал біздің тәжірибеде жаңа айтып кеткенімдей, қысқа уақыт аралығында қолжетімді жаңа жағдайда жұмыс жасауға болады, және оның нәтижесі де өте жоғары көрсеткішті көрсетеді. Енді бұның тағы да бір артықшылығы, бұған бұл сорбенттерді алу үшін арнайы өндіріс орындарының қажеті жоқ. Қандай өндіріс орын бар, сол жерде жасай беруге болады. Сол жерден сорбентті алынады, сол жерде өндіріс қалдық суларды тазарта беруге болады. Шетелден бірер ақпар. Сиыр жылы Ливандағы сириялық босқындар үшін ауыр басталды. 1,5 миллион мигрант жерге ас киерге киім таппай отыр. Босняға бас сауғалап барған босқындардың да халі мүшкіл. Туған жерінен безіп жат елде ашшалаңға жүрген мигранттардың басындағы тауқымет жайлы Ернат Мелсұлы тарқатады. Ливандағы сириялық әйелдің еңірегенде етегі жасқа толады. Тіпті шарасыз ана бір тілім нан табу үшін бауыр еті баласын тірі жетім қылуға даяр. Ливандағы экономикалық және саяси ахуал бұрында мәз емес еді. Жығылғанға жұдырық демекші елдегі қиын жағдай коронавирус келгелі тіптен ушықты. Керек болса, балаларымның біреуін сатамын. Әйтпесе, бәріміз аштан қатамыз ғой. Бұл жердегі адамдар бізді аяп, киім кешек беріп тұратын. Бірақ қазір олардың өзі көмекке мұқтаж. Қоқыс жәшіктерін ақтарып, әрең дегенде жан бағып жүрміз. Қоқыс аралайтын жалғыз босқындар емес. Ливандықтардың да шекесінің шылқып жүргені шамалы. Джон Хопкинс университетінің жуырдағы зерттеуі бойынша инфляция деңгейі 365%-ке жетіп, ұлттық валюта 80%-ке құнсызданған. Тұрақсыз елге халықаралық инвесторлар мүлде ат ізін салмайтын болған. 7 миллиондай халықтың жартысы сіңірі шыққан кедейге айналды. Күнделікті табыс мөлшері 1 долларға да жетпейді. Халықтың наразылығы күннен күнге күшейіп барады. Босниядағы босқындардың да азабы аз емес. Былтыр оларды жөндеу жұмысын жасаймыз деп шатырлардан қуып шыққан. Содан ашынған мыңдаған мигрант лагерді өртеп, ақыры аязда далада қалды. Жыл басында Босния үкіметі Еуроодақтың төмпештеуіме мигранттарға арнап шатырлар тіге бастады. Мигранттардың елде қалғанына жергілікті тұрғындар наразы. Адамгершілік атымен жоқ. Суға түсу, төсек, баспананы айтпағанның өзінде біз тойып тамақ ішпейміз. Көп адамдар ауырып жатыр. Коронавирус та болуы мүмкін. Адамдарда бір мысқалда мейірім жоқ. Батыс Еуропаға өте алмай Балқан елінде қамалып отырғандардың арасында таяу шығыс, Азия және Африка азаматтары бар. Оларды жарылқауға жергілікті үкіметтің шамасы жоқ. Себебі Босния 1990 жылғы соғыстан кейін әлі еш жия алмай келеді. Ернат Мелсұлы, Хабар 24.
Иран биыл уран байыту деңгейін 20% арттыруды жоспарлап отыр. Бұл туралы осы елдің атом энергиясы ұйымының басшысы Али Акбар Салихи мемлекеттік телеарнаға берген сұхбатында мәлімдеді. Естеріңізге сала кетейік, Иран парламенті өткен жылдың 1990-да уран байыту деңгейін ұлғайтуға мүмкіндік беретін заң жобасын бекіткен болатын. Осы құжатқа сәйкес, парсы мемлекеті ядролық қару-жарақты таратпау туралы халықаралық келісім шарттан бас тарта алады. Қазіргі уағдаластық бойынша Иран уран байытуды 3.6%-ден асырмауы тиіс. Мамандардың айтуынша 20% ядролық заряд жасауға жеткілікті. Президентіміз Хасан Рухани осы мәселе бойынша жарлық беретін жалғыз адам. Ол МАГАТЭ-ге арнайы хат жолдап хабар берді. Біз саусағы шүрппеде тұрған сарбас сияқтымыз. Қол башымыз бас десе ата саламыз. Уран байытуды 20%-ке арттыруға дайынбыз. Қылмыскерлердің ізіне түсіп, көп ұзатпай құрықтауда ісшілеттердің пайдасы зор. Мәселен, елордалық кинологтар қызметтік иттердің көмегімен жүздеген қылмыстың бетін ашты. Ал адамдарды құтқаруға атсалысқан иттерді қалай баптайды? Тілшіміздің репортажы. Кинологтар қабілетті икемді иттерді баптап, әр бағыт бойынша дайындайды. Мәселен, бірі есірткіні тауып, жарылғыш заттарды іздеуге жаттықса, өзгесі қылмыскерді іздеуге немесе күзет қызметіне дабланады. Вия, Грета, Корона, Яласитер, олар тінту, құтқару сынды тапсырмаларды үйренген соң арнай мамандармен бірге қызмет етеді. Мәселен, есірткінің қайда, жарылғыш заттардың қайда жатқанын анықтай алады. Соның арқасында бірнеше қылмыстарды, қылмыскерлерді әшкерелей алады. Вия деген бізде жаңағы есірткі іздеу бойынша оқыды, үйретілді, жаңа дайындалды. 13-14 жылдан бері Вияның көп деген қылмысты ашып жатыр, ол мынау бөгет бекеттерде қызмет атқарды. Әр итті бір бағытқа қойу алдында, мысалы жаңағындай тестілеу өтеді. Күніне түске дейін бір жарты сағат, түстен кейін бір 30 минуттай уақыт кетеді. Итпен көп ұзақ уақыт нетуге болмайды. Бұл өзінің жаңағы методикасы бар. Иттің тілін түсініп, оның анатомиясын, психологиясын зерттеуге көп уақыт кетеді. Қазіргі уақытта Грета есімді овчарка із кесіп жүр. Ал Корона есірткі іздеуге машықтанып жатыр. Әр итке жеке көңіл бөлу керек. Әр иттің өзінің үйрету барысында ойнататын, қызығатын бір ойыншықтары болатын. Шүп кезінен допқа үйретеміз. Допты ол іздейді, допты тістейді. Сол доп істегеннен кейін оған иісті қосамыз, жаңа есірткі зат болса, есірткі заттарының иісін үйретеміз жаңағы доп арқылы. Осының есірткі заттарының белгілі бір жоғай жерлері жасырасың басында. Ит табады, тапқан кезде сый ретінде допты береміз. Бельгиялық овчарка Вия 8 жыл бойы кинологтармен бірге жұмыс істеп келе жатыр. Қазір біз эксперимент жасап көрейік. Қолымда менің есірткінің баламасы, осыны жасырып, оны ит табалады ма, бірге зерттеп көрейік. Мамандардың айтуынша, іздестіру жұмысының нәтижелі болуына иттің көмегі зор. Әр кинологқа екі төбеттен берілген. 2018 жылы Вия есімді овчарка 53 келі есірткі затын тауыпты. Кинологтар жеті қазынаға баланған төбет санын көбейтуді көздейді. Наргиз Бекмағанбетова, Ерзат Зайтхан, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылып болсын.